Агросектор саласындағы айтулы жаңалықтармен танысқан соң мемлекет басшысы қаланың сол жағалауында болды. Онда облыс әкімі Қырымбек Көшербаев президентке жаңа қаланың бас жоспарын көрсетіп маңыздылығына тоқталды. Бүгінде облыс орталығында 280 мыңға жуық тұрғын қоныстанған. 2025 жылға қарай халық саны 350 мыңға жетеді деп күтілуде. Сондықтан Дария бойынан жаңа қаланың бой көтеру заңдылық, оның жалпы аумағы 1532 гектарды құрайды. Сырдың сол жағалауындағы сарыдалаға сәулетті қала салу Сарыарқадан басталған жобаның жалғасы. Бұл мысы бөлек келбеті келісті шырайлы шаһар 15 мөлтек ауданнан құралады. Аймақ басшысы президентке макет арқылы жаңа қала құрылысын таныстырды. Пайдалануға берілген нысандар туралы ақпар беріп, алдағы жоспарлармен бөлісті. Вы мне говорили, что мы обратили внимание на проект «Умный город», другие вещи. Он, с учетом ваших рекомендаций, мы это все будем делать. Правильно делаете, что это с учетом на специфику климат, да. Восточный стиль будете. Бетон я не применяю, в основном кирпич, чтобы летом было прохладно, зимой тепло.